мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев орталық азия одақ саммитіне қатысу үшін қырғызстанға жұмыс сапарымен барды шолпан ата қаласында өтетін кезекті кездесуге қазақстан президентінен бөлек қырғызстан тәжікстан өзбекстан басшылары мен Түркіменстан министрлер кабинеті төрағасының орынбасары қатысады ал Еро одақ делегациясын еуропалық кеңес президенті шарль мишель бастап келді Саммит аймақтар арасындағы ынтымақтастық саяси қарым қатынас және халықаралық мәселелер көтеріледі деп жоспарланған